Астанадан сөйлеп тұрмыз. Армысыздар. 24 кезет арнасында Астана бағдарламасы. Бас қаламыздың басты жаңалықтары әр аптаның 5 күні 5 минуты назарларыңызда. Алда көретіндеріңіз. Оқу жылына дайындық жолдан басталады. Жол апатын болдырмау үшін ішкі істер департаменті тиісті шараларды қолға алды. Астана күні-түні бақылауда. Жол алыспен жақынды жалғап жатқан күре тамыр. Сол жолмен бірі жұмысқа, бірі оқуға, енді бірі балабақшаға, кейбірі алар ашуға сығады. Бірі жаяу, бірі көлікпен, бірақ олардың бәрін үйде күтетін тілеуін тілейтін жақындары бар. Кейде асығыздықпен соларды ұмытып жолда жылдамдықты асыратынымыз бар. Жол ережесі күшейтілгенімен тәртіпке бағынатындар көбеймей отыр. Мәселен, Астанада бір аптаның өзінде 7000-ға жуық заң бұзушылығы анықталған. Жол қозғалысына қатысты ережелер күшейтілсе де, заң бұзушылықтар азаймай отыр. Бір аптаның өзінде 7000-ға жуық ереже бұзғандар белгілі болды. Атап айтсақ, көлікті мас күйінде жүргізу, жаяу жүргіншіге жол бермеу, қарама-қарсы бағытқа шығу, жылдамдығы асыру тағысындағы. Барлықтарыңызды жолда мұқият болуға шақырамыз. Енді санаулы күнде жаңа оқу жылы басталады. Ата-ананың уайымы да күшейетіні белгілі. Баланың оқу үлгерімінен бұрын оның амандығына. Ішкі істер департаменті әкімшілік полиция басқармасының мәліметіне сүйенсек, елордада жыл басынан бері кәмелетке толмағандардың қатысымен 60 жол көлік оқиғасы тіркелген. Өкінішке орай балалардың біреуі қаза тауып, қалғаны түрлі дәрежеде дене жарақатын алған. Жол апатына жарақат алған саны жаздыгүні өседі. Неге десеңіздер, міне демалыс басталады, және де біздің Астана болғаннан кейін қонаққа келеді, ауыл балалары келеді, шетелден балалар келеді. Енді балалар далада көп болады, сондықтан енді жылдан жылға болса көрсеткіштер жаздыгүні көбейеді. Көлік жүргізуге тәжірибесі аз жастардың тарапынан да жол ережесін бұзу жиі байқалады. Бірі таныс тамыр іздеп қалта телефонын, енді бірі пара белгісі келіп әмиянын ақтарады. Алайда полицейлер үшін қоғамдағы тәртіп пен азаматтардың амандығы маңызды. Әсіресе санаулы күндерден кейін сөмке арқалап мектепке асығатын қаламыздың кішкентай тұрғындарының қауіпсіздігі басты назарда. Мектепке дайындық оқу құралдарын әзірлеуден емес, әкімшілік полиция басқармасы үшін жол белгілерін реттеуден басталады. Сол тексеріс барысында 80 мекеме, жаңағы оның ішінде 68 оқу мектептері және 12-сі қаладағы балабақшалардың маңайындағы жол белгілері мен жаңағы техникалық реттеу құрылғыларының ақаулықтары нелер белгілі болды. Жолаушыларды тасымалдау және автомобиль жолдары басқармасына жазбаша өкім берілді. Олардың бәрін осы жыл оқу жылының басына дейін реттеуге. Астана қаласының жол және тәртіп сақшылары балалардың қауіпсіздігі үшін көптеген игі шаралар өткізіп келеді. Осы уақытқа дейін жолда алыстан жарық шағылыстыратын жолақтар таратты. Жарыққа шағылыстыратын заттардың тағылы ол шет ел мемлекеттерінде, скандинавиялық емес, сол мемлекеттерінде көптен пайдаланады. Оларда тұрақты түрде үнемі киеді. Сол себептен олардың балалар дене жарақаты түнгі уақытта алуы өте 5-6 есе арттырады. Себебі жүргізуші балаларды келе жатқан кезде алыстан байқай алады. Сол себепті өзінің іс-әрекеттерін дұрыстап алдын алады. Жол көлік оқиғасы салдарынан жарақат алған балалардың жағдайын білмекке ауруханаға барды. Қаланың орталық көшелерімен апатқа ұшыраған автокөліктерді алып өтіп, көпшіліктің назарын аудартты. Бұның бәрі оқыс оқиғаның алдын алуға бағытталады. Бас қала бақылауда. Жолдарға 700-ге жуық бейнекамералар орнатылды. Қиылыстарда қызыл түске және стоп сызықтарды қиып өтушілерді түсіретін 11 интегро камера, 53 скоростемір орнатылды. Камераға жазылған барлық ақпарат жолдағы ахуалды қарайтын жедел басқару орталығына жіберіледі. Сонымен бірге белдік тақпау, рөлде отырып телефонмен сөйлесу, автокөлік терезесінен қалдық тастау, рұқсат етілмеген жерге тоқтау және басқа да әкімшілік құқық бұзушылықтарды таспаға түседі. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Зейін қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Пікірлеріңізді барлық әлеуметтік желілерден күтеміз. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше.